Эфирде Алмат хабарларым, студияда Гүлназ Гисатулна исәмсез бүгінгі программада. Қойнар ізлер бойынша біздің ижат түркімі бақша ұшастықлары мелікшілеріне зыян салушыларын ошықлады. Реагентлар сирия қолланыла, шахар юларын һәм тротуарларыны қордан нешік шистарталар, юлшылар тәулік әйленесі іш режимына күшті. Түшкі ошта әзірлей, рәхәтләнеп оралаша да, үйге барып ауруны қараушы қызметінен кімнер пайдалана ала. Әлмәтті бақша участоклары хұжаларына темір жевішілар тыңғылық берме. Әлмәтті телекомпаниясының ижат түркімі бақша участогында шираттағы топқыр қырынышларын хамәлгі ашырушым қорақларға юлықты. Дорожник ширкәте бақшашыларым 2 күн темір аулаушыларыны соғалы, хам орында тұтам. Бақшашылар өз хұжалықларын қышқылыққа қораушысыз қолдырға қорқуларын айтам. Қораклар оларынан тормар етіп жемиріп кетешек. Әлігі бақша участығы хұжасы соңғы тәулік ішінде 2-ші топқыр полиция шақыртқан. Бақшадан дойыми темір іштенмелеріні ұрлайлар деп зорлана ол. Әлігі иратларыны бақшашылар құраллар ұрлағанда тұтқан. Хатын қызлар дорожник ширкәте бақшаларындағы шитьот кішілерден оруларын айтам. Это же собственность, это личное хозяйство. Тебе в дом зайдут, что ты скажешь? Полицияны ұзак күтерге туры келмәдім, олар 5 минут ішінде о келіп жеттім. Екі шикленулішінім ішкі іштер бөлігін алып кеттілер. Олар қазір бақшашылық ширкәтінде нинди ниет білен юрулеріне жауап тұташақ. Қойнар ізлер бойынша бір күнілік участы хұжасы Светлана тоғын үш иратны ошықлы, қырын ішкем шулрауышты кирта қойыла. Темір аулаушылар ізіне түшелер, хам полиция шақырталар. Жинайтшыларны ізлеуге Светланам зор ұсталық білен әзірлен. Дәлелдер де болдыруға жетті қарай. Көргеннәрін кәрәзлі телефон камерасына түшірем. Бақша хұжалары қорақылық білен бірінші илғына күрешмей. Олар үшін бұл ғоди орынғына түгіл, береді шәхар ығызығысынан қотылу мүмкіндігі бар дейолар. Қорақылықның көплеген шулдар асылы, соңғы 2 күнде дорожник бақшашылық шеркәтінде полиция қызметкерлерін темір ұрлауда шекленуші 5 кішіні тұтқарлы. Қазір оларның ұрлашуға қотнашы болу болмауы ашықлана. Октау хұжалығында тірлікшілік бойынша семинар ұздым. Бүгілмі районы фермерлары, район хұжалықлары жетекшілері білен күтіліклеріні ұршытту тәжірибесі білен ұртақлаштым. Бір елілік Әлмәт районының Октау фермасым Йосалма ұрлықландыруға күшті, әмә әлігі олымның оңай нәтижесі көзәтілмейм. 100 бош тірлікке не барым 42 бұзау тұру келем. Бұл ісе планның ортасынан тозырақ. Семинарда шылайық тірлік озығы сифаты мәселесі де көтерілді. Зүкләндіру тәмам, әмі білемеді шүпшар үйімі. Гафиятулин урамындағы 41-ші үртті ешеушілер хабар еткенше, бізнің ішік алды программасы бойынша территорияны йоң артқаннан соң, түзішілер іске скәмиелерінің зүкләндірілген ішік алды ұртасында қолдырып кеткен. Шүпшар үйімі бередем, жейден берлі тұра, нихайет бұз орнынан қозғалды. Бірнеше ой доғамында Марина Сидорова өз үрті ішіп алдында іске іскәмелер үйімін көзәтірге мәжбүр. 20 елға йоқын олар береде ешөшілерге қызмет еткен, әмі бізнің ішіп алды программасы бойынша ремонтшыларынан соң оларыны олыштырға болғанлар. Цүкләндіру үштәрі йозын оқ башланған, елшылар тротуарларға, хам юлларға асфальт жейген, яңа бордюрлар орнаштырған. Бар да яхшы, әмі іске скәмиелер шүпшар бүгінгі қадар іші алдында тұрған. Хайыр біздің ижат түркімі келу білен береді жандылық башланды. Сюжетні чырган уақытта күтмегенде іші алдында ауыр техника пайда болды. Жейден берлі береде йотқан іске скәмиелеріні шестартуға кірштілер. Уақиғаны күзетірге юртта ешөшілер де жиылды. Әмі ішшілер жиыштыру ішлерінің план бойынша болуын шиқаятлар білен бейлі түгілігін айтты. Сөз оңайында үлкенлер жейден ұқиялланған, яңа скәмиелерден патез йонында шушы күннігіне пайда болды. Отны ақырына қадар программа бойынша ремонтланған ішік алларында контроль текшіру ұзашақ, хам барлық жетішсізліклер бітірлешек. Бұл хақта шәхәр автоюлар идарәсі хабар етті. Яңа скәмиелер, балалар майданшықлары хам орналарын ісе барлық идарәші компанияларда қойтартқан хам 15 декабрға қадар орнаштырға тиеш. Әмі солқында оларыны монтажлау кеңеш етілмей, шуңа да ішіні язға қадар кешіктерге тұру келешек. Татнефть Әлмәтте подрядчы ұйышманы 1 850 000 сумға штрафқа тартқан, себебі Агни кампусы майданшығында экологик һәм сәнәғәт қорқынышсызлығы тәләпләрен бұзу. Татнефть уәкилләре Агни кампусының түзілеш майданшығында шықсыз көрінішкә топ болды. Түзілеш қалдықлары полигонға шығарылырға тиеш. Онда оны түрлеріне ойрулары әлбәттә белгісіз. Компанияның сәнәғәт қорқынышсызлығы һәм экология үшін жауаплы белгішләре шүп шығару процесін тоқтатты.
Татнефть 5-ші экологик программасын бұлдырам, оланың ішенлігінің барлық юнәлішлерін өз ішіне алам. Компания өз қызметкерлерінде дәм экологик культура, оңлы қораштар бейәлем, хам башқалардан дам шуны тәләп етем. Подрядшы шөпшәрні ойырып жиярға хам оны закон негізінде өтілләштірге тиеш болған, әмме тәләп өтелмәген. Нәтижедем түзішілерге шөпшәрні қолдан ойырға туры келдім. Шынысын да белгілеп өтерге керек. Мұндай шырақларда штрафлардан кірген ақша компания жетекшілігі қорары бойынша хайрия хам экология программаларын әмәлге ашыруға тұтыла. Әлмәтте йолчылар тәулік әйләнәсе эш режимына күштен бірнешә көн рәттән қар яуа һәм синоптиклар фаразы буенча яуым төшем атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Техниканың барлык төрдән қар белән көрәшкә чыктым. Тар урыннарда юлларны қолдан чистартырга туры килә. Белогласовта эш үздіксіз алып барылам. Ишілер бордюрларны қолдан чистартам, олар ортынан механик юл білян қор машинаға түйелем. Мұны юлшылар шаяртып, алтын қолылар деп атым. Қор яуған вақытта ауыр техника шахарда тәулік бойынша ішлем. Өз маршрутларын бірнеше топқыр ұзам. Иң кішкіне техника тротуарлардан хам велы юллардан қор чистартам. Үстінлік жеулер зонысына берілем. Әмі тор орынларға хатта кіші техникада өтіп кірау алмай. Ол уақытта күрешке нәтижелі олым жәліп етілем. Сыналған күрекілер ішке кіріше. Юлшылар жеулер зоналарында хам юлда реагентларны әліге шиклі көлемді қолланам. Шахар автойлар идарасында реагентлар бұз барлыққа келген шырақтағына қолланыла деп аңлатам. Әмі олдан оқ профилактик ішкерту керек болған орыннар да бар. Бұ юл кесілішлеріне бұжыралы юлларға, қолқу орыннарға хам көпірлерге қағылам. Шылайық бұйыл әлметте бірінші топқар бұзлауыққа қоршы, күреш үшін гранит валшықлары да қолланылашақ. Әлмәт районында ауруны қараушыларға ихтияж артқан, узған ел білен шоғыштырғанда 2 топқырға дейерлік. Хокимет бұ проблеманың демография үлкілен проекты ердемінде халитерге ниетлейм. Үлкен бұғын программысы бойыншам 100-ге яқын білгеш әзірленген, олар ойрым тәрбиеге мұқташ хам қотты аурулардан сың тірлекләндіруге ердем етешек. Тексілді өте вкусны. Валентина Сергеевнаға түшкі ашқа болық ашым, оны қараушысым Гүзел Зияттинов әзірләген. Июнь айынан олар бірген Валентина Ектисанова дұслашырға үлгірулерін әйтем. Гүзел Зияттинова оңа инсульттан соң тірлекленерге ердем етем. Қон басымында өлшейм, ошарға да пішірем. Оның үшін бұ ғоды ішкіне түгіл, бірге өткерген уақыт ішінде туғандық мүнәсәбәтләрі орнашты дейіл. Гүзел өз вазифаларына кірішкенде Валентина ханым үй бойынша күш хал білен харакат еткен, сөйлемі де нашар болған. Махсус әзірлік программасы озған Гүзел ердемінде хазір олға кетіш сезілем. Ауруны қораушы сертификатын онлайн білім алып, имтихан топшырғаннан соң оларға мүмкін. Білгіштер сөздеріне қарағанда, ешірақ ішке мұқтаж орта яштағы қатын-қызлар мұражағат етем. Сиделка проектін социал йоқлау идарасы жетеклейм. Бүгін әлігі социал қызметтен 70 кіші пайдаланам. Бұл ұзған ел білен шоғыштырғанда 2 топқырға дейерлік көбірек. Ауруны қараушыларға ихтияжны социал йоқлау идарасы ғоризалар бойынша белгілейм. Ол пилот проект санала хам республикада 2-ші ел рәттен әмәлге ашырылам. Келешекте дауамлы болу-болмауы финанслауға бейлі болашақ. Әлмәт драма театры Шираттағы премьера тәқдим еттім. Охаң спектаклін сахналаштыруда Татарстан һәм Россияның башка төбәкләренән 7 режиссер, 7 драматург һәм 40 актер катнашкан. Олар бүгенге җәмгыятьнең актуаль проблемаларын күтәрә. Проект Кеше ватан мәдәнияте федераль программасы кысаларында гамәлгә ашырылды. Тарихы һәм персонажлары булган 10 бәйәннең һәрберсе билгеле бер проблеманы күтәрәм һәм һәр кайсының үз стилем. Авылның бетуе әби роботлар белән фантастик комедия жанрында булырга мөмкин. Қотнаш никахлар, әтилер һәм балалар проблемасы, болгар ханлыгы тарихы, Идел буендагы ачлык йыллары, репрессия ишырым, һәр берсендә яшәү белән үлем мәсьәләсе күтәрелә. Тирән эчтәлекле шушы артистларыбызның уйнауларына менә килгән саен, һәр бер спектакльгә килгән саен шок катып кайтып китәбез. Аларга иҗади уңышлар телибез. Авторларыбыз шундый тирән эчтәлекле әсәрләр иҗат итсеннәр. Хәм артистларыбыз исән сау безне шулай куандырып торсыннар. Бу сезонның 3-нче премьерасы декабрь аенда театр сөйүчеләргә Шекспирның кире беткән спектаклен тәкъдим ителәчәк.
Архив документларында һәм фотолардан Татарстан тарихының бер ғасыры шағылам. Әлмәт картиналар галереясында Республика Милли музейінің күшмә күргәзмәсі ашылдым. Тасыр түзілінің 100 жылығына бағышланған экспозициям 4 метрлы стендларда орын алған. Мне эта картина очень-очень затронула душу мою, дух. Бу Вәдүт Әхмәтов аңа 66 яш. Картиналар галереясына ул ветеран үзәгенә йөрүчеләр белән килгән. Рәссам Альберт Тимершинның исемсез картинасы аңа сугыш елларында әти-әнисенең авыр язмышын искә төшергән. Тасырның 100 еллыгы күргәзмәсе дә татарстанлыларның сугышчан һәм хезмәт батырлыкларын күрсәтә. Материаллар хронологик эзлеклелектә урын алган. 1920 елдан татар автономиясе уюшудан алып республиканың хәзерге чорына кадәр. Барлык стендларның гомуми озынлыгы 70 метрга якын. Күргәзмә күчмә дип атала. Баннерлар җиңел җыела һәм төргә кырышында шәһәрдән шәһәргә күчә. Милли музейның күчмә күргәзмәсен Түбән Камада һәм Зәйдә булырга өлгергән. Әлмәттә экспозициям 11 гыйнварга кадәр булачак. Соңрак ул Лениногорскига юл тота. Әлмәттән бер юлы 4 хәйрия проекты гражданнар инициативасы милли премиясендә жиңү яулады. Барлык идеяларының да авторы шәһәрдә танылган хәйриячы Марина Гайнетдинова. Сүз уңайында ул Татарстаннан бәйгедә катнашкан бердән бер кеше. Шушы көннәрдә Марина Юнис яшүсмерләр клубында тәмле букетлар ясау буенча мастер-класс үткәрде. Төсле кагазлар, кержин, чәчәкләр һәм конфетләр әлеге мастер-класста әниләр көненә бүләкләренә балалар түгел әниләр тудыра. Балалар өчен көндәлек мәшәкатьләрдән азга гына булса да онытылып тору мөмкинлеге. Алар барысы да мөмкинлекләре шикле балалар тәрбияли. Мастер-классны оештыручы Марина Гайнетдинова хәйрия белән ул 12 ел шөгыльләнә. Ел ярым элек бәхетле вакыт клубы оештырып, анда төрле белгечләрне чакырам. Инвалид балаларның әниләре өчен ял клубы булдырудан тыш, Марина өлкәннәргә ярдәм итү проектларына да кураторлык итә. Пандемия вакытында ул үзләрен кайгырта алмаучы мохтаҗларга азык-төлек таратты. Волонтерлык эшчәнлеге өчен Марина Россия президенты исеменнән истәлекле медальгә дә лаек, бүләкне Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм яшьләр эшләре буенча министр Домир Фәттахов тапшырды. Эфирдә яңгыраган барлык хәбәрләрне интернетта да укырга була. Моның өчен үз смартфон камерагыз белән QR-кодны төшереп алып, Әлмәт ТВ сайтына керергә була. Бирдә сез барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар белән таныша аласыз. Шулай хәбәрләр чыгарылышым туры эфирдә социаль челтәрләрдә дә күрсәтелә. Үзегезнең борчыган сорауларны юллау мөмкинлеге дә бар. Экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та хәбәр калдырыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Уңышлар сезгә.